Канадада қалын қар мен дауылдан электр желілері үзіліп, Онтария провинциясында шамамен 350 мың адам жарықсыз қалды. Оларды қалыпқа келтіру үшін 72 сағат кетеді екен. Сондықтан халық Рождествоны қараңғыда қарсы алуы мүмкін. Онымен қоса күн райының қолайсыздығы жүздеген жол апатына себеп болған, салдарынан кем дегенде 5 адам көз жұмды. Мыңдаған әуе рейсі кейінге шегерілген, ал Торонтода трамвайлардың қозғалысы тоқтатылды. Жергілікті билік тұрғындарды көлікпен сапарға шықпауға шақырып отыр.